Алағай мінәки көктем келді ендеше дегенменен қарыз алайық жақсыны өлеңменен құтты болсын албаған туған күнің басыңа орнай берсін бақытты күн жанұяңда бақытты бол ардақты бол шын жүрекпен тілейміз біздер бүгін деп бүгінгі Бақонның думанды күніне туғанды күніне келіп қалған мінекей жамағат дос жорасы аға жеңгелері қадамдарың құтты болсын Бақон көңіл күйлі болсын кеп ұзамай үйлі болсын деп ду қол шапалақтап қол соғып қошаметтеп қояйық бәріне қол соқса қол баштаса көрерменім жөн болмас өлең сөзден бөгелгенім жиналды осы жерге кілең жайсаң қалың жұрт қаумалаған кемеңгерім Бақонды сыйламасаң беу жігіттер арқа жарқа дәрімді келер едім тұлпар жыл құтты болып дегендерім әрқашан айтылсыншы өлеңдерін демекші өлеңнің өнердің жолын болған дос жаралары келіп отыр екен ондай болса мінекей құйылсын өзімізге бұйырсын пәнибай нәлибай закүс қазығарда сармай тамадаларымыз баяғы абылай жаңағы мен қазір болды мен бастамада да кел отыр жастамада деп нұрболдай мінекей жігіттер тұр ағасы бардың жағасы інісі бардың тынысы бар деген сондықтан мінекей демалып тынысты кең алатын шақырда келіп қалыппыз ал былай болсын мынау бүгін бұл өмірге бірақ кеп қас өнерді мұрат деп кеткендерде арман жоқ келгендерге сынақ көп дейді жас кесе іске дейді осы жерде мінекей тамада көп бұл жерде қараса бір тамада екі тамада үш тамада бірақ жас тамада осы жерде Нұрбол деген жігітті сайлайық қанекей осындайда қайнайық сайлайық деп Нұрболға ат тізгінін берейік осы тойды қызықтырып алып алсын есінде сөзден қонақ болайық бізде Бақонның тойына келіп бір күнінде болсын қонақ болайық Ал құрметті көрермендер, тойға жиналған қауымдар, қоясыға демеңдер, қолына жақсы сағы қой, жасы кіші демеңдер, ағыла сағы қой дейді. Мына жасымыз кіші болса да Бақон ағамыздың құрметіне келіп қалдық. Мына тойға келген құдалар, тойға келген жақсылар, құтты болсын тойларың, орындалсын ойларың, күнде қызық тамаша күнде болсын тойларың деп. Мына жерде ендігі сөз кезегі кеп отыр. Мен бұлай деп сөз кезегісін бермексімін. Не десе де көңіліміз халқымызда әлі қызық бәрі де алдымызда ата-баба дәстүріне келе жатқан ендігі сөз кезегі мына жерде Айгүл әпке Гайдар ағамызда деп өзі Бақонның туған ағасы мен жеңгесіне сөз кезегі туған жаулармен берілсек. Ал құрметті қонақтар, мына бізде бір жаман жер төрт адамға шай береміз да? Шай береміз. Мына жерде жақсы тілектер кетіп жатыр, жүректер кетіп жатыр. Мына шапалақ ұрғандардың қадамдарына нұр бітсін, қабақтарына гүл бітсін. Мына ұрмағандардың атаңына леп, қолдарына қап-қара жүн бітсін. Тоқал шапалақ ұрып қояйықшы. Сөз кезегі өздеріңізде.